Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Бүгін біз екеуміз деп аталатын спектакль жайлы сөз қозғамақпыз. Аталған спектакльдің премьерасы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрында 2021 жылдың 17 ақпанында өтті. Қоюшы режиссері Наташа Дубс, неміс драма театрынан арнайы шақыртылған. Ал пьеса авторы Олжас Жанайдаров. Сюжетіне келер болсақ, кафедегі екеу бұл отау құрғандарына 10 жыл толған ерлі сайыптылар. Сонымен қатар аққұба шашты аңғал қыз бен іскер азамат. Және танысқандарына 2 ай ғана болған қыз бен жігіт сияқты 3 түрлі жұптың басынан кешкендері. Пьеса оқиғасы өте қарапайым. Ғашықтар тату-тәтті өмір сүріп жатады. Бір күні аяқ асты бәрінің астан кестеңі шығады. Енді олардың алдында қарым-қатынасты сақтап қалу керек пе, әлде екі бөлек кеткен дұрыс па деген таңдау тұр. Әрине, бұл өте қиын нәрсе. Ең алдымен олар өздеріне менің бұл адаммен қалғым келе ме деген сұрақ қоюы тиіс. Сен күйеуіңді не үшін жақсы көресің? Ол сен ұрады. Көрсетпегенді көрсетеді деді. Ал менімен бірге болса, сенің өз балаң болады. Сен асырап алмайсың. Сол кезде мен оған ұзап қарап тұрып, бұл сұраққа жауап таба алмадым. Екеуміз спектаклі Әуезов театрының мерейтойлық маусымына орай қойылды. 2021 жылы театрға 90 жыл толған болатын. Сол кездегі театр басшысы стиль мен театрлық форманың әр түрлі қырын көрсету мақсатында өзге де театр режиссерлерін бірігіп жұмыс істеуге шақыруды жөн деп табады. Арнайы шақырылғандардың бірі Наташа Дубс болды. Мұндай эксперимент қойылымның қатысушылары үшін, соның ішінде режиссер, актер, тіпті цех жұмысшылары үшін де ерекше жайт болғаны рас. Аз ғана уақыт ішінде оңтайлы шешім тауып, идея біріктіріп, спектакль қою актерлардың қызығушылығын арттыра түсті. Наташа Дубстың айтуынша, екеуміз пьесасында жан-жақтылық бар. Спектакль актерлардың пластикасы мен ішкі энергиясына, олардың дауыс ырғағының күшіне құрылған. Актерлар қиялға ерік беріп, көрерменді елітіп кете алады. Спектакльдегі сұр түс кездейсоқ таңдалмаған, яғни сұр бұл бейтарап түс. Адам да маңызды шешім қабылдайтын кезде бейтарап таңдау жасауы тиіс. Әйтпегенде бармақ тістеп қалуы ғажап емес. Осы емеспін сен. Мен де оғын ой. Сенің ойының жексенбеді ғой. Сенбіге ауыстырды. Онда театр кешкісі болды. Бармаң деймін. Адам деген, билет алмай тұрып ақылдаспай ма? Сенікі неде? Спектакльдің музыкасы жақсы таңдалған, жарық та дұрыс қойылған. Сағындым, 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 сағындым. Өтіп мені жібермеші, я? Мені де жіберме! Актерларға трагизм мен қатты қобалжуды көрсетіндер деген талап қойылмағандықтан, залда тыныштық орнай қалса болды, музыка мен жарықтың көмегімен көрермен мен актерлар қиял әлеміне кетіп отырды. Пьесаның басты кейіпкерлері – жастар. Сондықтан актерлар да тиісінше таңдалып алынған. Thank you.
білмеген, актерлық тренинг кезінде жаңа экспериментті сынап көруге қызыққан жастар спектакльге қатысуға ниет білдіріпті. Актерлерге ерік берілгендіктен қандай көріністі, кімнің рөлін ойнайтындарын өздері шешіпті. Режиссер үшін спектакльдің басты идеясы да сол, яғни таңдау еркіндігі болуы маңызды. Әуезов театрында арнайы шақырылған режиссер ретінде бақ сынап көру үшін Наташа Добс үшін тың дүние болған екен. Спектакль не бәрі 2,5 ай ғана дайындықтан соң қойылған. Ең қиыны алғашқы кезеңнен өту болыпты. Актерлар бір-біріне жаңа режиссерге икемделіп, тәжірибе алмасып, өз ойларын ортаға салып отырған. Мәтінге аса мән берілген. Диалог құруға актерлардың өздері белсене араласыпты. Аталған спектакльдің тағы бір ерекшелігі бұл пьесаның тілі. Яғни, бұл қойылымда күнделікті тұрмыстағы сөздер мен заманауи сленгтер қолданған. Наташа Дубс, жұмыс өте оңай болды. Спектакль актерлардың импровизациясымен өтті. Көптеген идеяны актерлар ұсынды. Мен үшін актерлардың қосымша талантын ашу маңызды болды. Үдеріс барда ғана идея туады дейді. Бүгінгі сабағымыз осымен тәмәм. Назарларыңызға рахмет, енді келесі үш сұраққа жауап берулеріңізді сұраймын. Бірінші сұрақ, екеуіміз пьесасының авторы кім? Екінші сұрақ, екеуіміз спектаклі Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрында қай жылы қойылды? Үшінші сұрақ, спектакль режиссерін атаңыздар.